Өңірге Бозоқтан Ботайға дейін атты экспедиция келді. Оның мақсаты Ақмола облысындағы 1250 жылдық тарихы бар көне қалашық пен Қызылжар өңіріндегі жылқы малын алғаш рет қолға үйретушілердің бірегей қонысы сынды жалпыұлттық маңызы бар археологиялық ескерткіштерді танымал ету. Сондай-ақ Қазақстан аумағында экологиялық туризмді ілгерілету. Орман, тау-тас, өзен мен көлді асып сапар шеккен салтаттылар солтүстік Қазақстан облысына да келіп жетті. Экспедиция елорданың іргесінде орналасқан ежелгі Бозоқ қалашығынан бастау алыпты. Нақтырақ айтсақ, аталған орынның 1250 жылдан астам тарихы бар. Ғалымдар ол жерден ғұн, сақ тайпалары мен Алтын Орда дәуірінде өмір сүрген адамдардың сүйектері мен бұйымдық жәдігерлерді тапқан. Бисмиллахир-рахманир-рахим. والتين والزيتون وطوسنين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. Клуб мүшелері Қарасай мен Ағынтай батырлардың кесенесінде еліміздің тәуелсіздігі жолында қан төккен ұлы бабаларымыздың рухына құран бағыштап дұға арнады. Еліміздің қасиетті орындарын аралаудағы мақсатымыз халыққа Қазақстанның географиясын басқа қырдан көрсету. Сондай-ақ ұлан-ғайыр атырапты сақтап қалған аталарымыздың өмір жолын сезіну дейді Дидар Оралбекұлы. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығының аясында тағы да Бозоқ қалашығынан Жидебайға дейін 1000 шақырым жүріп өттік. Өте жол ауыр болды, су болмаған жерлерде болды, тіпті батпақты өңірлер, бізге беймәлім өңірлер болды. Шында да бұршаққа да жаңбырға да қалдық. Дегенмен біз өзіміздің алғы мақсатты, өзіміз далалық, мына рухымызды кеше ата-бабаларымыздың қалай батыр болған сезіндік. Біз үшін өте қиын болды. Бүгінгі жағдайды ойлаймын, қарасаңыз қазір өркениеттің өзі болған өзінде де біз міне соны кешегі батырлардың қалай осы жерді қорғап қалғанын қайран қаламыз. Экспедиция барысында Қатарға қолдау көрсетіп жаңадан қосылып жатқан жандар да табылуда. Саян Байсейітов Ақмола облысының Зеренді ауданында тұрады. Бала күнінен аттың құлағында ойнап өссе де мұндай алыс сапарға алғаш рет шықтым дейді. Қазір ол 100 шақырымнан астам жолды басып өтіпті. Осы жігіттермен танысып, мынау еліміздің бабаларымыздың тарихын білдіріп, түсіндіріп, жеткізіп жүргендеріне қуаныштымын. Осындай азаматтар бола берсін. Біз де шамамыз келгенше қолдаймыз, енді көмегімізді жасаймыз. Мына бірінші көмегіміз енді осы жігіттерге серік болып, қатарлас, үзеңгілес болып келгеніміз. Қарасай мен Ағынтай батырдың кесенесінен кейін тұлпар тізгіндеген жандар Ботай тұрағына ат басын бұрды. Экспедиция сол жерде тәмамдалады. Жолдың жалпы ұзындығы 450 шақырым. Айта кеткен жөн, ат туризмін дамыту мақсатында алдағы уақытта клуб мүшелері еліміздің батысы мен шығысына сапарға шықпақ ниетте.